міне осындай да қызықтар болады. Көпшілік ерлер қауымы аңға шыққанда және балық аулағанды ұнатады. Ал оған қандай көлікпен бару керек? Міне, жауабы осы. Бұл көлік жанармайды жемейді, бұл көлік жанармайды жұтады. Ендеше қазір біз қаланың сыртына шығып, мына көлікті сынақтан өткіземіз. Міне бағдарламамыздың сынақтары да басталып кетті. Қазір мына жердің қалыңдығын, тереңдігін өлшейміз. Міне 43 сантиметр. Қазір осы тереңдіктен біздің көліктеріміз сүрінбей өте ме, оны алдағы уақытта көретін боламыз. Кеттік! Бірінші Toyota көлігі. Аха. Асты тиген жоқ. Кеттік, келесі. Тиді, тиді. Бірақ еш қиындықсыз. Өте шықты, екі көлігімізде сынағымыз ары қарай жалғасады. Ал енді міне екінші сынаққа да келіп жеттік. Қазір біздің көліктеріміз мына судан өту керек. Бастадық! Міне осындай да қызықтар болады. Бұл көлігіміз батып қалды. Сынақтан сүрінді. Мен бұл көлікке 2 деген баға қоямын. Міз бақпады, міз бақпады. Шыбын шаққан құрынды көрмейді десек те олар. Көріп тұрсаңыздар, міне біздің ата-бабамыз мінген жылқы және бүгінгі темір тұлпар. Бұл автокеңес айдары бізде түрлі қызықты оқиғалар болады, түрлі эксперименттер және түрлі сынақтар. Бізбен бірге болыңыздар. Кеттік па, аға?